Әртам жастағы көрермендерге арналған. Қалқаман Сарин, ақын, Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты. Енді екі кісінің портреті шында да екі түрлі. Қаталдық, қатыгездік емес қаталдық, және бір шексіз мейірім. Сондай менің әкем қатал, анам момын, бір-біріне жақын серік. Кілең ұлдар қатар-қатар кілең үсті жату шерек деген өлеңінде. Сол анам мен әкемнің мінезі жатыр. Шында да сол және қаталдық пен мейірім бір егіз дүние сияқты да үйлескен. Былай қарасаң ақ пен қара сияқты, қатты мен жұмсақ сияқты нәрсе ғой. Бірақ екеуі бір сондай бір үйлескен дүние екен ғой. Кейін қарап отырсаң, ананың мейірімі сені ессіз еркелікке жібермей, әкенің қатал, қатты мінезі, тәртіп, тәрбиесі ұстап отырған екен. Тізгінің екі жағы сияқты. Ал екеуі де еркелетіп жібергенде мүмкін басқаша болып кетер ме еді. Немесе екеуі де қатал болған кезде тағы да мүмкін жасық, боргемік басқа адам болар ме еді деп ойлаймын. Бұл да бір Құдайдың кереметі шығар. Жаңағы екі жақты қатар ұстау, әкеден имену. Жалпы әкеден имену деген дүниенің өзі, әкені сыйлау, әкең айтсын, әкеңмен ақылдас, әкең келе жатыр деген сөздің өзі осы біздің шешелеріміздің аузынан. Мен шешемнің аузынан жиі шығатын. Әкемізден бұрын дастарханға отырмау, әкемізден бұрын асқа қол тигізбеу, отбасының өзі жеке бір мемлекетте болсақ, шағын мемлекеттің ішіндегі ұлы шешімдерді әкеміз арқылы қабылдау, әкенің айтқаны арқылы, әкең келе жатыр, әкең естіп қоймасын. Сол кезде біз әкеден былай қарасам, бала кезімде ойлайтын әкеден, әке арқылы қорқыта беру бізді, шектен тыс, тежей беру. Әкең айтып қоямын, әкең айтып сабатып аламын, жанын шығарамын деген дүние. Сөйтсем, олай емес екен ол жерде жатқан тағы бір хикмет дүние. Әйел адамның ер адамды сыйлауы, құрметтеуі. Отбасында бірінші бәрібір әкелерің екендігі, ананың жаңағы әкелеріне деген көзқарасын қалыптастыру біздің бойымызға. Жалпы әйелдің, жардың жұбайын қалай құрметтеуі, сыйлауы деген дүниелер жатыр екен. Енді ол ата-ананың қадірін балалы болғанда білесің дейді, ол қазір солай. Енді менің таң қалатыным, шешем енді менің 12 құрсақ көтерген кісі, арамыз бір жас, екі жастан ғана, енді мен осы қазір таң қаламын. Бір жас, екі жас, бір бала құрсақта, бір бала емшекте, бір бала еңбекте жүр, бір баланың аяғы енді шықты. Одан алдындағы баланың тілі шықпаған еді. Соның барлығына не күтуші жоқ, не естияр бала жоқ, тұңғыш жоқ, қыз жоқ, жаңағы қолғанақ болатын дейтін. Сөйте тұра сұп-суық таңғы сағат 5-те сиыр сауып, сендердің жаңағы жүргіп пұлдарыңды ыстық суға жуып, ыстықтан суыққа, суықтан ыстыққа шығып кеткен кездегі қолдарының кейін қартайған кездегі мына қолдың табы, сүйектен еттің қашуы, осының бәрі ыстық пен суықтан жұққан ауру деп айтып отыратын. Соның барлығы біздің өмірімізге, соның өзі үлгілі болатын нәрсе ғой, жетіп тұр ғой. Енді қалай таңғалып, неткен еңбек, түн, ұйқысыз түн, ол кездегі жаңағы қазір ыдыс аяқты жуатын машина, кіріңді жуатын машина, балаңды бағатын күтуші деген нәрсе жоқ. Сол соның ұзақ жүректі солқылдатып, көзге мөлтілдетіп жаса келетін дүние. Ғажап енді. Менің ғана ата-анамның кешкен тағдыры емес, бүкіл ауылдағы сол кезде қазақтың отбасынан кешкен тағдыры. Мен өзі үйде туған екем, үйде босанған шешем. Ана толғақ келген кезде ауылдың, ол кезде жарты ауылдың кіндік шешесі Үбайша деген апамыз, сол шешелеріміздің замандас кісі ғой. Жаңа техника 70-ші жылдар, 70-80-ші жылдардың 70-ші жылдардың соңы ғой мен өмірге келген уақыт. Содан жаңа ауыл мен ауданның ортасы 80 шақырым. Толға қатысқан кезде ауылда техника да жоқ, мінесіп кете қалатын. Ана бір техника келгенше бір жерден сүйдейді енді салып қырдан асқан бетте толғағы шешем қатты қысқан, сөйтіп үйге кеп босандырған ғой мен. Шешем үйдің ішінде босанған. Кейін мен
26 жылдан кейін жаңағы 16 жасымда оқуға кеттім ауылдан. 10 жылдан кейін үйленіп келін апарған кезде тура мен осы үйде сен туғансың деп сол бөлмеден біздің әлгі шымылдығымызды тігіп сол жерге келінді барып түсіргенбіз. Мен үйдің кенжесі болғаннан кейін шығар көз алдымда өтті бәрі. Әке шешемнің көз алдымда қартайғаны, таудай әкемнің шөккені, самай шашы ағарғаны, анамның да 90 жылдар Совет үкіметінің құлап тәуелсіз ел болып жатқан кезіміз, біздің бірімізден кейін біріміз апыл-ғұпыл ер жетіп, бой жетіп, бір ол әскерге кетіп, бір ол әскерден келіп, біреуіміз мектеп бітіріп, біреуіміз оқуға түсетін жанағындай ғой арамыз. Бір қыз бой жетіп, күйеуге кетіп, ол босанып деген сияқты сондай болып жатқан уақыт. Сол кезде жаңа 90 жылдар материалдық жағдай қыспақ қалған кез. Шешем тек қана бала баққан, тапқан, баққаннан басқа қызметі болмаған, әкем ғана үйдің жалғыз асыраушысы. Сол кезде жаңағы ұстағанның қолында, тістегеннің аузында кетті бүкіл совхоздың, ауылдың техникасы да, байлығы да, малы да. Сол біздің қарапайым жаңағы қалып қойдық, азғем ауылдағы малмен қолда. Тапшылық көрдік деп айтуға кейде ұялам. Алдыңғы буын, алдыңғы тарихтағы бір қазақтың тағдырындағы, тарихындағы дүниелерді қарап отырып, шүкір ай, бірақ бал жегенбіз ғой дейсің де. Сонда әкемнің жаңағы менің көз алдымда қартайғаны, шешемнің жаңағындай қоңырайып кешке жақын әскердегі ұлды, күйеудегі қызды алысқа хабарсыз, бір жыл, екі жыл хабарсыз кеткенін ойлап қалғаны, кемсеңдеп көзіне жас келіп жылағаны, бәрі менің есімде. Соның нәрсенің барлығы қазір естеліктерге айналды, ол кісілер жоқ. Мен шешем тірі кезде бір өлең жазған екем, шешем қайтқаннан кейін үш өлең жазған. Бұл да тағы біздің әлсіздігіміздің, пендешілігіміздің, бар кездегі қадірін білмеудің. Өлең жазғаннан да өлімнен құтқарып қалмас едің әрине, бірақ қуансам деген шіркін ай, сол өлеңді оқып берсем ғой деп. Дүние ғой арман, керісінше қасыңнан кеткеннен кейін олардың жоқтығын сезінесің. Әкем мамандығы қарапайым шопыр болған, механизатор дейді. Ауылда 40-40-тық деген болатын, қой қырқатын. 40-тықтың қайрағын қайрайтын ана. Кәдімгідей сол әкемді жаздың күні сол 40-тық үшін басқа қызметтен совхоз босататын. Ана 40-тық қайшының несін, пышағын жақсы қайрайсын деп. Есімде, біз ауылдың шетінде әкемімізге баратынбыз, қасында еріп жүретінбіз. Сол кезде мыңырған қой келіп, жаңағы бір отар ғой 700-800 мың қой келіп, 40-ат ауылдың әйелдері жаңағы жүнді сол бізде кішігірім цех болды, жаңағыны үлкен қаптап, қапқа қанарға салып, оны престеп, білмеймін қайда сол кезде кететін қала жаққа. Шетел ашып кеткен шығар сол байлықтың да, білмейміз ғой енді қайда кетіп жатқанын. Әкем сондай сосын қыста сол үшін көлік айдайтын. Бензин, озайнаға айда машина көлік ауылға бензин тасығай таситын көлікті айдаған есімде. Өйткені ана бензовоздың екі жағында екі үлкен қалтасы болатын. Соған ауылдан тойдың жабдықтарын әкелетін, ауылдағылар тапсырып жібереді ғой. Қыз ұзататын, баласы үйленетіндердің алмасын, өрік мейізін, сол кезде мороженое әкелетін, сол кезде бізге жеке мороженое. Балмұздақ жаңағы Совет үкіметі қағаздан жасалған, соны кейде әлі күнге дейін іздеп жеймін балалықтың бал дәмі. Мороженое түр-түрі бар ғой қазір балмұздақ. Тура сол балмұздақтан қағазбен оралған сабын сияқты пішіндегі сол балмұздақты жейміз. Содан есімде қалған. Ауылға келген жаңа техниканы айдайтын, өйткені жаңағы техниканың тілін жетік меңгерген кісі. Бір сондай бір керемет қызметте болған жоқ. Қарапайым сондай қызметте болған кісі. Әкем қалжыңға жақын кісі болатын, құрдастарын қағытып отыратын, қалжыңдап тиісіп отыратын, мынаның құлағы бар саңырау, ананың құлағы жоқ саңырау деп екеуі де қатты айғайлап сөйлейді деп құрдастарына қалжыңдап отыратын, шешемізбен қатты қалжыңдап қағытып сөйлетіп отыратын. Сол бір мінез қазір бізде бар шығар деп ойлаймын. Кейде менің достарымның ортасында да артық кем кейде қалжыңдап қоятыным бар, содан қалған нәрсе шығар. Шешем де марқұм, әкем ертерек кетті ғой шешемнен. Сөйтіп мен үйде де жалпы туған туыстардың ішінде еркелік қой, енді кенже болғаннан кейін шығар. Жалпы жолдастар, қонақтар келген кезде менде бір бойымда еркіндік, артық қалжыңдап қойған кезде шешем мен тиіп тастап отыратын, әкем құса осы сөйлей бересің, осы сен аузыңа келгенді айтып деп. Соған қарағанда сол мінезіміз әкемізге ұқсаған шығар деп ойлаймын. Үш қыз, жеті ұл.
Негізі 10 бала өстік, бірақ бір баланы Жамбылдағы ағайындарымыздың бауырынан басып берген, бір бала кішкентай кезінде шетінеп кетті деп айтады. Ал тұтас шешемнің көтерген 12 құрсақ, бірақ 10 бала бір үйде өсті ғой. Сол 7 ұл, 3 қыз. Сол енді мүмкін әкем қатал болам деп емес, болу керек болғаннан кейін, жаңа ұлдарға біраз тәртіп керек болғаннан кейін шығар. Кім біледі енді, оны айта алмаймыз. Бірақ жаңағындай еркелететін, домбыраны алмаңдап ән айтып жататын, шалқалап, ақбұлақты айтатын. Содан кейін қартайған сайын, бала кезімізде бізге қатал көрінген шығар. Студент болып оқуға түсіп, ауылға барған кезде көңіл шектене бастады. Біз келген кезде, кеткен кезде көзінен жас шығып көрсетпесе де, енді сезетін жүрек. Көп жаңа еркелетудің өзіне жаңағы шыдамай теріс айналып бөлмесіне кіріп кететіндігі. Сол іштей сені сезетін. Олар солай жақсы көретін еді. Олар солай сүйетін еді. Таулар ғой енді олар. Сондай биік туадан солай сүйетін еді жаңағындай. Еркекке тән мінез ғой бір жағынан. Еркелдеп бала жан болмайтын. Бізге қазір ауылдағы жеңгелеріміз айтады ғой осы. Бала шағымен барған кезде ана балаларымыздың табанына бірдеңе кіріп кетпесін, жылан шағып алмасын, құлап қалды деп күйреп өзіміз бірге жылап. Ойбай ай осы сендердің бәрің балағансыңдар шеттеріңнен деп ауылдағы жеңгелеріміз сөгіп отырады. Әкелерің бүйтіп сендерді еркелеп жатқанын біреуін көрінбейтін бізде айтады ғой. Шын. Алдынан атып шығуға да жаңағы тақ тұқ етіп табаны полға тиіп келе жатқан кезде үйге бір сұсты үйдің иесі бір биік бір тұлғаның кіріп келе жатқанына үйде бар екендігін сездіретін. Сонда да біз жаңағыдай жұмсарып кеттік қой. Мен есімде бала кезде мамамның құрты ірімшігі тәтті болатын. Көш үйде балалар кеп жейтін айранын ішетін біз. Өзім кеп сол балалармен келіп таңертең сабаққа барған кезде мен сыныптастарым біздің үйге арқылы өтетін. Таңертең сонда шешем бір-бір аяқ кесеге көжесін айранын құйып ішетінбіз. Түнде келейік, кешке келейік, мұздай шелекте жаңа әңгіз ашып тұратын, үнемі бір ортаймайтын. Сонда ана ең үлкен ағамыз қазір марқұм болып кетті, Ержан деген. Сол кісі әскерге кеткен кезде сәл кешігіп келді-ау деймін. 2 жылдық еді ол кезде, 3 жылға жуықтап келді ме. Сол кезде күтеді ғой енді шешеміз. Сонда жаңағы ауылдың балалары сүйінші-сүйінші апа, Ержан балаңыз әскерден келе жатыр деп айтады ғой енді. Бірден алушың ғой енді компьютер, мейзін, құртын жар. Иә деп құртын бер, қай жерде келе жатыр десе, ана трасттың үстінде, жолдың үстінде қайықпен келе жатыр дейді ғой енді ана бала. Енді трасттың үстінде қайық жүрмейді ғой. Сондай сөз есімде, қоран төбесіне шығып қарайтынбыз. Менің енді әкемнің сөзі есімде, әкем енді бірінші айтар кезде шешеңе қара. Шешеңді тастама деп мен шешем әкем айтқаннан шешеміз қала қалып келді қолымызға. Қара шаңырақты енді бәрібір үйді жаптық. Бірақ шешемізді қара шаңырақта жалғыз қалдыра алмадық, қалада болдық. Сөйтіп шешеміз әкеміздің аманаты, шешеңді қасыңнан қалдырма деп. Сол осы жақта ағайын туыстар, біраз ағайындар, бауырлар бар. Осы қалаға алып келдік. Әкеміздің айтып отыратын сол енді. Шешеміздің өзіне қатты былай білдіртпесе де, шешелеріңе қараңдар, шешелеріңнің көңіліне қараңдар, қалдырмаңдар. Айтқанын тыңдаңдар. Өзі жаңағы еркектігі, азаматтығы, батылдығы ғой, өзі дертке қатты ма, жаман дертке шалдықты. Соны ол дерттің алып кететінін білсе де, білдіртпей, сездіртпей, мұқалмай, шығармай, жаңағындай қасқайып тұрып, оның үштің өзін қасқайып тұрып қарсы алып кетті ғой жарыққа. Мойын сұну ғой тағдырға. Мойындау, қабылдау деген нәрсе. Бірақ енді олардай бола алмасымыз анық. Ендігі кезде дәл солардай төзімді, дәл солардай сабырлы, дәл солардай кең, жомарт, жаңағындай керек жерінде қатал, сондай бір ең бір қажетті қасиет қабілеттерден жұтаң екендігімізді жасырмауымыз керек.